Хей, достар, баршаңа сәлем. Жаңа бейнеге қош келдіңіздер. Арнада сіздермен бірге әдеттегідей мен Фемто. Өткен видеодағы жақсы комментарийлер осы видеоға шығады, ал мен кеттім. Видео басталмай жатып мен Майнкрафттан Ордаплей серверін қысынамын. Серверде дос табуға, үй салуға, үйленуге және тағы да басқа қызықты заттармен айналысуға болады. Бүгін біз Half-Life әлемінің ең соңғы және ерекше ресми толықтыруы Half-Life Decay ойынын 5 минутта талқылаймыз. Бұл ойын кезінде тек PlayStation 2-ге шыққандықтан көптеген компьютер ойыншылары оны өткізіп алған еді. Оның үстіне, бұл бірге ойнауға кооперативке арналған, сондықтан мұнда екі басты кейіпкер бар. Олар Джина Кросс пен Колет Грин есімді қос бұрымды зерттеуші ғалымдар. Уақытты созбай кеттік. Оқиға баяғы таныс апат басталмай тұрып басталады. Қыздар Гордон Фримен сияқты аномальды материалдар зертханасында жұмыс істейді. Жұмысқа келген бойда олар таныс кейіпкерлерді кезіктіреді. Олардың бірі Барнидің қашып шығуына көмектесетін доктор Розенберг. Розенберг басшылықтың экспериментті 100% қуаттан асырып жасау туралы бұйрығына қарсы болып, қауіпті екенін ескертеді. Бірақ кешен басшысы мистер Брин бәрібір жасауды талап етеді. Джина кристалл үлгісін Гордон Фрименге жеткізуге кетеді, ал Коллет оны төменнен бақылап қуат береді. Сол сәтте үлкен апат қасқатты резонанс орын алады. Қыздар қорғаныс костюмдерінің арқасында аман қалады, бірақ бүкіл зертхана астан-кестең болып, жан-жақтан өзге ғаламшарлық құбыжықтар қаптайды. Олар доктор Келлерге жеткенде ол зертханада жарықтар ашылып жатқанын айтады. Келлер қыздарға доктор Розенбергті жоғарыға байланыс орталығына жеткізуді тапсырады, өйткені сыртпен байланысып әскерлерді көмекке шақыру керек болады. Қыздар түрелдермен және құбыжықтармен шайқаса отырып, Розенбергті лифт арқылы сыртқа шығарады. Розенберг әскерлерді шақырады, бірақ ол кезде ешкім әскерлердің шын мәнінде көмекке емес, бүкіл куәгерлердің көзін жойға келе жатқанын білмеген еді. Содан кейін доктор Келлер қыздарға жарықтардың кеңейіп, екінші апаттың алдын алу үшін арнайы подавляющий шлюздерді іске қосуды сұрайды. Қыздар бұл тапсырманы да сәтті орындайды. Бірақ мәселе толық шешілмейді, өйткені Зен әлеміне ашылған үлкен ғарыштық разлом, жарық, әлі ашық тұрады. Оны жабу үшін ғарышқа спутник ұшыру керек болады, ал оның кодын тек күзетшілер біледі. Қыздар әскерлермен соғыса жүріп, тірі қалған күзетшіні тауып, кодты енгізеді және зертханадан ракетаның ұшуына рұқсат береді. Бұл сол Гордон Фримен бірінші бөлімде барып ұшыратын ракета болатын. Ең соңында разломды біржола жабу үшін қыздар канализация арқылы ығыстырушы маяк, смещающий маяк құрылғысына барады. Олар үлкен жарық сәулелерімен кристалл жұмбақтарын шешіп, маяқты іске қосады. Келлер процесті бастағанда, қыздардың денесі кеңістікте әрі-бері баяғы Барнидің телепортталған сәтімен пересекация етіп, гармоникалық рефлюкс орын алады. Бәрі аяқталғанда, Келлер разломның уақытша басылғанын айтып, оларды құттықтайды. Осымен ойын аяқталады. Кейіннен белгілі болғандай, разлом толық жабылмайды, өйткені оны арғы жақтан үлкен Нихланд басқарып, ұстап тұрған еді. Оған кейінірек Гордон Фрименнің өзі қонаққа барады. Міне, 5 минут ішінде бұл тарихты да талқыладық. Видео ұнаса, міндетті түрде лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаңдар. Пікірге өз ойларыңды қалдырыңдар. Сіздермен бірге болған Фемто. Келесі кездескенше сау болыңдар.